ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Жансая Қожахмет, армысыздар. Қазақстан Республикасы премьер-министр Асқар Мамин Мәскеу сапары аясында Еуразиялық үкіметаралық кеңістіктің отырыстарына қатысып, онда ТМД және Еуразиялық экономикалық одақ кеңістігінде экономикалық интеграцияға қатысты өзекті мәселелерді шешу бойынша бірқатар бастама көтерді. Асқар Мамин өзара сауда-саттықты дамыту жолында басымдықты міндет ретінде Еуразиялық экономикалық одақ ішкі нарығындағы әкімшілік кедергілерді кешенді түрде жоюды атады. Одаққа мүше мемлекеттердің үкіметтерін Еуразиялық экономикалық одақта цифрлық сауданы дамыту үшін жағдайлар жасау бойынша әзірленіп жатқан жол картасы аясында үшінші елдерге тауарлар мен қызметтер экспортын ынталандыруға және цифрлық сауда арналарын дамытуға ерекше көңіл бөлуге шақырды. Үкімет басшысы үшінші елдердің ауыл шаруашылығы нарықтарына шығу бойынша бірлескен жұмыстарды жүргізу қажеттігін де атап өтті. Порядок устранения барьеров, с которым сталкивается бизнес. Бизнес бетпе-бет келіп отырған қолданыстағы кедергілерді жою тәртібі, транспаренттілікті және қабылданатын шешімдердің тиімділігін қамтамасыз етуге мүмкіндік бермейді. Осыған байланысты тәртіпке түзетулер Еуразиялық экономикалық комиссияға жолданды. Бұл түзетулер шешімдерді әзірлеу процесін реттеуге және шағымдарды қарастыру мерзімін қысқартуға мүмкіндік береді. Еуразиялық экономикалық комиссияға біздің ауыл шаруашылығы өнімдеріміздің шетел нарықтарында болуына талдау жүргізіп, біз бәсекелес болып отырған тауарлар тізімін анықтап, экспортты ұлғайту үшін нақты шаралар ұсынуды тапсыруды ұсынам. Асқар Мамин өмірлік маңызы бар дәрі-дәрмектер нарықтарында бәсекелі жағдайлар жасау бойынша ұсыныстар әзірлеп, осы саладағы халықаралық ережелерді ескерумен қосымша тексеру рәсімдерін жүргізбей-ақ өзара мойындау мүмкін болатын препараттар желісін нақтылауды ұсынды. Отырыс қорытындысы бойынша Сербия Республикасы мен еркін сауда аймағы туралы келісімге ауыл шаруашылығында малдарға селекциялық асыл тұқымдандыру жұмыстарын жүргізуді бірегейлендіруге бағытталған шаралар туралы келісімге және бірқатар басқа да құжаттарға қол қойылды. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Мамин сапар аясында Ресей Федерациясы үкіметінің төрағасы Дмитрий Медведевпен екіжақты келіссөздер өткізді. Оның барысында сауда экономикалық өзара іс-қимылды, транзиттік көлік және өнеркәсіптік салалардағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту мәселелері де талқыланды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру денсаулық сақтау мекемелеріне қосымша қаржы әкеледі. Сондай-ақ жаңа технологияны енгізуге септігін тигізеді. Түркістан облысы тұрғындарымен өткен кездесуде денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов жаңа жүйе туралы осылай деп пікір білдірді. Министрдің айтуынша, өңірдегі ауруханалар мен емханалар цифрлық жүйеге көшіп, қағазсыз жұмыс істеп жатыр. Шалғай ауылдардағы мекемелерді қажетті мамандармен қамтамасыз ету, ана мен бала денсаулығын қорғау, медициналық қызмет сапасын көтеруге қатысты мәселелерді басты назарға алынады. Айта кетейік, келесі жылдан бастап дәрігерлердің еңбекақысы 30, ал медбикелердің жалақысы 20%-ке артады. Ал міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру халық мүддесіне жұмыс істейді. Оған дайындық шаралары да өз деңгейінде, деді министр. Техникалық дайындау, біз көріп отырмыз, ауылдық деңгейде де, жаңағы аудандық ауруханаларда болдық. Ордабасы ауданы және Отырар ауданы ауруханаларда интернет жоғары деңгейде жасап жатыр. Бүкіл құжаттарды электрондық формада өткізеді. Тек қана жағы қағасы жұмыс емес. Мысалы, интернет арқылы рентген снимктарды цифрлық деңгейде облыстық ауруханаға жіберіп, сөзден консультация алып отырады. Мысалы, бұндай технология көп мемлекеттерде жоқ. Сонымен бұл да осы ОСМС-қа медициналық сақтандыру дайындалық деңгейде іске асырылған мәселе. Өзге де тақырыптар, Жамбыл облысында соңғы 4 күннің ішінде 3000-ға жуық жол ережесін бұзу дерегі тіркелді. Жүргізушілердің басым көпшілігі жол қозғалыс ережесіне бағынбаған. Мысалы, осы апта ішінде 500-ден астамы жылдамдықты шамадан тыс асырды. Сонымен қатар қауіпсіздік белбеуін тақпай, рөлде отырып телефонмен сөйлескен 600-ге тарта азамат жауапқа тартылды. Аймақта әсіресе мас күйінде көлік жүргізу дерегі көбейіп отыр. Жыл басынан ішімдік ішіп рөлге отырған
900-ге тарта жүргізуші ұсталып, жауапқа тартылды. Жол ережесін жаяу жүргіншілер де бұзған. Рұқсат етілмеген жерден өткен 100-деген тұрғынға ескерту беріліп, әкімшілік хаттама толтырылды. Жолдың рұқсат етілмеген бөлігімен өткен жаяу жүргіншілерге қатысты да айып. Айыппұл салынып, осындай жаяу жүргіншілерді ұстап отқан жағдай бар. Осы ОПМ-нің 4 күнінің өзінде 400-ге жуық жаяу жүргіншіге әкімшілік хаттама толтырылды. Жалпы жылдың басынан бері 110 мыңнан астам әкімшілік хаттама. Ал Қарағанды қаласының Сұрыптау станциясындағы темір жол полиция бөлімінде еңбек ететін учаскілік инспектор Асыл Жұманов пен әріптесі сержан Таңатов өз өмірлерін қатерге тігіп, жалын құшқан үйдегі жандарда жалдан құтқарып қалған. Қызметтік міндетіне адал, ерлікке парапар іс жасаған азаматтарды әріптестері де мақтан тұтады. Сол күні Асыл мен сержан түнгі кезекшілікте болған. Тұрғын үйден шығып жатқан қою қара түтінді байқаған олар бірден биік қоршаудан секіріп түсіп, жалын құшағында қалған жандарды құтқаруға кіріскен. Темір торларды қалай жұлып алғанымыз есімізде жоқ. Жұлып алдық қолмен, сосын қолымызға түскен темірмен терезесін сындырып, ішіне кіріп, ішін осы үйдің иесілерін алып шықтық, жолдасын. Осы кезде үй иесі іште тағы екі адамның қалғанын айтып, құтқаруды өтініпті. Полиция қызметкерлері еш ойланбастан көрші бөлменің терезесін сындырып, өршіген өрттің ортасынан жасы 90-ға жақындаған әжейді сырт қалып шыққан. Өз өміріміздің жаңағы жеке басымыздың қауіпсіздігін ойлайтындай уақытта болған жоқ, біз мұрша болған жоқ, ешқандай. Ең бастысы жаңағы антымызға сай болайық деп қабылдаған антымызға осы адамдарды бастысы өмірлерін сақтап қалу, құтқарып қалу ғана болды. Үй қожайыны Александр Майоров жан түршігерлік оқиғаны әлі күнге ұмытар емес. Өрт кезінде әйелінің құрбысын құтқару мүмкін болмады. Ал әжей 3 сағаттан кейін жүрегі шыдамай өмірден озған. Жұбай екеуінің осы күні жер басып жүргені қырағы полицейлердің арқасы дейді ол. Ребята молодцы, что отреагировали. Жігіттердің шұғыл қимылына ризамын. Олар болмаса тірі қалуымыз екіталай еді. Мен осындай азаматтарды тәрбиелеп өсірген ата-аналарына алғысымды айтқым келеді. Полиция қызметкерлері Асыл мен сержан өздеріне жүктелген міндетке адал жандар екенін ісімен дәлелдеді. Кейін Александр теміржол полиция бөліміне барып, алғысын білдіріп, жігіттерді марапаттауды өтінді. Ұсыныс ескерусіз қалған жоқ. Қызмет барысында өмірлерін қатерге тіккен қос батыр ерлік үшін медалімен марапатталды. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игілік, Хабар 24, Қарағанды. Тұңғыш президент елбасы қоры мен британиялық ғалымдар білім беру саласында бірлескен жобалар жасауға ниетті. Қор делегациясы Біріккен Корольдікке барып, Британ кеңесінің Кембридж университеті ғылыми және білім беру орталықтарының Қазақстан-Британ қоғамының басшылығымен сондай-ақ Лордтар палатасының мүшелерімен бірқатар келіссөздер жүргізді. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы толықтырады. Тұңғыш президент елбасы қорының атқарушы директоры Әсет Исекешев британиялықтарға Нұрсұлтан Назарбаевтың екі жаңа бастамасы туралы баяндап берді. Біріншісі ел үміті. Бұл талантты балалар мен жастарды табу және қолдау бойынша жаңа жүйе. Екіншісі қамқорлық. Мүмкіндігі шектеулі балаларды қолдауға бағытталған бастама. Бағдарламалар өскелең ұрпаққа жаңа мүмкіндіктердің есігін ашады және әлеуметтік лифт жүйесі қызметін атқарады. Ұлыбританияда мұндай білім беру бағдарламалары өте көп және қор олардың тәжірибелері мен жұмыс істеу механизмі меканизмдерін тереңірек зерттеуді жоспарлап отыр. Президент қорының жұмысындағы басты мақсат жастарды демеу. Менде Қазақстан Республикасымен ынтымақтастық жөніндегі жалпы партиялық парламенттік топтың басшысы болған кезден бастап, бұл идеяны қолдап келем. Сіздің еліңіз ұлы держава ретінде қалыптасу жолында. Сондықтан болашақта Қазақстанда әлемге танытатын білімді жастарға көңіл бөлу өте маңызды. Кездесу аясында Кембридж университетімен меморандумға қол қойылып, білім беру бағдарламалары мен ғылыми зерттеулерді жүзеге асыру, сондай-ақ тұңғыш президент елбасы қорының жеңімпаздары мен лауреаттарының стартап жобаларын қолдау туралы келісімге қол жеткізілді. Мықты ғалымдар мен танымал Кавендиш зертханасы, робототехника және инженерия орталықтары қазақстандық жастарға практикалық жұмыстар жасау үшін өз бөлмелерін ұсынуға әзір. Айта кету керек, дәл осы жерден 34 Нобель лауреаты шыққан. I was happy to welcome the delegation on behalf of the Cambridge Central Asia Forum. Мен 20 жылдық тарихы бар Кембридж Орталық Азия форумы атынан делегацияны қарсы алуға қуаныштымын. Біз көп пәнді жоғары оқу орнымыз. Тек ғылымға ғана емес, сонымен қатар даму саласындағы зерттеулермен де айналысамыз. Қормен барлық бағыттар бойынша ынтымақтасуға дайынбыз.
Сонымен қатар қор делегациясы ерекше қажеттіліктер бар балаларды медициналық және әлеуметтік оңалту сондай-ақ инклюзивті білім беру мәселелері бойынша кездесулер өткізді. Тағы бір басқосу Чатам Хаус талдау орталығының қабырғасында ұйымдастырылды. Ол Пенсильвания университетінің жаһандық ондығына кіретін өте беделді ми орталықтарының бірі. Тараптар Чатам Хаус және тұңғыш президент қор жанындағы халықаралық экономика және саясат институтымен ынтымақтастық орнатудың әлеуетін талқылады. Тұңғыш президент қоры жанында әлемдік экономика және саясат институты жұмыс істейді. Мен ол жерде әр түрлі мәселелер бойынша іссапармен болдым. Біз сіздердің орталықтарыңызбен әлемдік экономика және халықаралық қатынастар мәселесі бойынша ғылыми зерттеулер салаларында жұмыс істеуге қуаныштымыз. Айта кету керек, тұңғыш президент елбасы қоры халықаралық әріптестікті дамыта отырып, ғылыми зерттеу қызметімен айналысу мәселелеріне ерекше көңіл бөледі. Жыл басынан бері ЮНИСЕФ, Испания үкіметі жанындағы Азия үйі, Корея Фаундейшн, Гоя Жапон әлемдік қоры, Герман академиялық алмасулар қызметі сияқты ұйымдармен ынтымақтастық туралы меморандумдар жасалған. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін. Түркия босқындарды Сириядағы әскери іс-қимылдар жүріп жатқан аудандарға күштеп көшіруде. Бірақ билік өкілдерінің айтуынша Сирияға оралып жатқандардың бәрі өз еркімен кетіп жатқандары. Бұл туралы Британияның Guardian газеті халықаралық үкіметтік емес ұйымның баяндамасына сілтеме жасай отырып хабарлады. Аталған ұйымның мамандары Түрік-Сирия шекарасы арқылы көптеген азаматтарды автобуспен депортациялау деректерін анықтаған. Бірақ нақты қанша босқынның жер аударылғаны белгісіз. Бейресми мәліметтер бойынша соңғы айларда бірнеше жүз адам көшіріліпті. Ал түрік үкіметі бүгінге дейін 320 мың сириялықтың өз отанына оралғанын растап отыр. Алданияда құмнан жасалған мүсіндер фестивалі өтті. Оған әлемнің ең үздік 40 мүсіншісі қатысты. Дәстүр бойынша жыл сайын ұйымдастырылатын шарада мүсіншілер роботтар жасап, түрлі мүсіндер бейнеленген алып қабырға тұрғызды. Жұрттың назары ауған таңғажайып композицияларға фестиваль қатысушылары 6 күн бойы еңбектеніпті. Ал оны тамашалауға 120 мыңнан астам көрермен келген. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биыл фантастикалық роботтарға арналған фестиваль алдағы жылы орта ғасыр тақырыбында болмақ екен. Келер жылдан бастап, құрық теңіз порты арқылы ірі қарамал тасымалдана бастайды. Бразилиядан Абердин Ангус асыл тұқымды сиырлар теңіз арқылы елге жеткізілмек. Пилоттық жобаны Қазақстанның ет одағы қолға алып отыр. Сырттан келетін малды тіркеп, оның санитарлық жағдайын тексеру үшін 5000 бас ірі қараға арналған карантиндік аймақ салынады. Қазір паромдық кешен жанынан бұл мақсатқа 20 гектар жер бөлінді. Онда малды 30 күнге дейін ұстайтын болады. Бұл жоба құрық портының мал тасымалдаудағы транзиттік әлеуетінде арттыруға мүмкіндік береді. Қазір карантиндік аймақтың жобалық сметалық құжаты жасалып жатыр. Жоспар бойынша осы жылдың соңына дейін құрылысты бастап кетпек ниетте. Нұрсұлтан қаласындағы Қазақ агротехникалық университеті жанынан алғашқы топырақ зерттеу зертханасы ашылды. Бұл жерде сараптаманың 10 түрін жасауға мүмкіндік бар. Осылайша заман талабына сай зертхана егінді алқаптардағы астық шығымдылығын арттырып, ауыл шаруашылық кәсіпорындардың шығындарын азайтуға сеп болмақ. Жалпы құны 300 мың евро тұратын ауыл шаруашылығына аса қажетті әрі евростандарттарға сай қондырғыларды сатып алуға Германиялық университет грант бөлген. Әзірге айтарымыз осы, хабар 24 арнасы қосулы болсын.